Оралдағы дарынды балаларға арналған облыстық мектептің жұмысын тоқтатқанына 3 жыл болды. Алғашында нысан апатты деп танылған, ал кейін әкімдік оны жөндеуге болатынын айтқан еді. Десе де әлі күнге дейін тиісті жұмыстар жүргізілмеді. Балалар шахар шетіндегі мектепке қатынап барып оқиды. Жол ұзақ, әрі ол ғимаратта да орын тапшы. Ата-аналар арнамызға қоңырау шалып, базынасын жеткізген еді. Аймақтағы тілшіміз тақырыпты толығырақтар қатысын. Қаланың қақ ортасында орналасқан бұл мектепке озық оқушылар ғана қабылданады. Алайда ғимараттың жағдайы мәз емес. 70 жыл бұрын салынған нысан бірде бір рет күрделі жөндеуден өтпеген. 2019 жылы апатты деп танылып, балалар қала шетіндегі мектепке көшірілді. Ол жаққа қатынайтын автобус шағын әрі интервалы ұзақ. Шырпыр болған ата-аналар бірлесіп балаларға газел жалдап жүр. Бір нысанда екі бірдей мектептің оқушыларын орналастыру да қолайсыздық тудырып келеді. Жергілікті билік өкілдері бірер жылда жаңа ғимарат салынатынын айтқан, дегенмен уәде құрғақ күйінде қалып отыр дейді тұрғындар. Бірінші таба алмай жүрдік, қай мектепте оқитындар. Ана мектеп, мына мектеп, онымен бізді 37-ші мектепке көшірді. Ол қаланың шетінде тек единичка жүреді. Единичка ол толып тұр. Газель жалдап отыр қазір. Газель айына 10 мың теңге төлейміз. Осыны 3-ші жыл қалдық. Ештеме шешілмейді. Ешқандай ештеңе қолданылып жатқан жоқ. Ешқандай акиматтан да, ешқандай қолдау көріп тұрған жоқ. Біздер енді қашан 3 жыл бойына күтеміз. Бізге уәдені беріп шығарып салады. Біздер деген қанша хат жаздық ата-аналардың атынан. Ғимарат жабылған соң бір жылдан кейін қайтадан техникалық талдау жасалған. Нәтижесінде нысан апатты емес, күрделі жөндеуге жататыны анықталыпты. Сала мамандары жобалық сметалық құжаттар дайындалып, мемлекеттік сараптамадан өткенін жеткізді. Ал құрылыстың қашан басталары әлі белгісіз. Бюджеттік өтінім 21 жылы 42 айында бюджет нақтылану кезінде берілді. Жыл соңында конкурстық процедуралар басталып, осы жылы 22 жылдың 8 ақпанында жеңімпаз анықталды. Мердігердің анықталуы 22 жылға созылып кеткеннен кейін қаражаттар қайтарылды бюджетке. Енді осы жылы өтінім кетті, өтінім жіберілді. Қайтадан күтіп отырмыз. 499 миллион қаражат бөлгеннен кейін 5 айдың ішінде жұмыстар жүргізіледі. Ғимарат 320 орынға шақталған. Күте-күте күдер үзген кейбір ата-аналар балаларын өзге мектепке ауыстырып жатыр. Ал енді бірер жылдан соң қанша оқушы қаларын елестету қиын. Еркен Асмадияров, Болат Жарылғасов, Елдір Аюпов, Орал, қорытынды жаңалықтар.